Саламатсыздар ма, құрметті достар? Бүгінгі өтетін сабағымыз 3-ші сынып математикасының 115-ші сабағы разрядтан бір рет аттап өту арқылы жазбаша көбейту және бөлу алгоритмі. Сонымен бірінші тапсырма: Моцарт 17 жасқа келгенше 4 опера, одан 3 есе артық симфониядан 2 есе артық соната жазған. Осы уақыттарда жас композитор барлығы қанша ірі шығарма жазған дейді. Ең алдымен есептің берілген жазып алайық, иә? Демек, бірінші алдымен есептің берілген жазып алайық. Берілгені, демек, 4 опера, иә? Опера 4 екен. Симфония оған қарағанда 3 есе артық екен, иә? Симфония белгісіз, бірақ 3 есе артық операға қарағанда. 3 есе артық. Және соната жазған, иә? Ол да белгісіз, бірақ 2 есе артық екен. Бұл симфонияға қарағанда, иә? Демек, енді біз барлығын анықтауымыз керек. Барлығы қанша екенін анықтауымыз керек. Демек, шешуін анықтау үшін шешуі деп жазайық. Шешуін жалпы табу үшін бірінші симфонияны тауып аламыз, иә? Демек, симфонияны тауып алу үшін 4-ті көбейтеміз 3-ке. Тең болады 12, иә? Бұл симфония екен. Ал енді сонатаны табу үшін 12-ні көбейтеміз 2-ге. 2 есе артық деді, иә? Сонда 24 бұл соната екен, иә? Ал енді біз барлығын табуымыз керек, иә? Ал барлығын табу үшін жалпы барлық сумманы қосамыз. 24 қосылған 12 қосылған 4, иә? Сонда 12-ге 24-ті қоссақ 36, 36-ға 4-ті қоссақ 40 болады екен, иә? 40. Сонда жауабы деп жазып қояйық. Барлығы 40 ірі шығарма екен, иә? Бірінші тапсырма аяқталды. Ал енді келесі екінші тапсырма. Екінші тапсырмада көбейту қалай орындалғанына қара дейді. Ең алдымен жазамын. 23-ті 5-ке көбейтеткенбіз, иә? Бірінші көбейткіш 23, бірліктердің астында екінші көбейткіш 5. Демек, бірліктерді ең алдымен көбейтеміз, 3-ті 5-ке көбейтеміз 15, 5 санын бірліктің астына жазамыз, ал бір ондықты ойымызда сақтайды екенбіз. Ондықтарды көбейтемін, 2-ні 5-ке көбейтеміз, 10 болады, иә? Және ойдағы 1-ді қоссақ 11 болады. Бұл бір жүздік және бір ондық. Бір саны ондықтың астына жазылады, иә? Ал сол жағына бір жүздікті жазамыз. Сонда жауабы 115 шығады екен, иә? Келесі, ә есебінде бөлу қалай орындалғанына қара дейді. Біз жаңа көбейтіп көрдік, енді бөлуіне қарайық, иә? Енді 115-ті 5-ке бөлгенде бөлінгіш 115, бөлгіш 5. Бөліндіде жүздіктер шығатындай, бір жүздікті 5-ке бөлуге болмайды. Бірінші толымсыз бөлінгіш 11 ондық, иә? Бөліндіде 2 цифр болады. Ондықтарды бөлемін, яғни 11-ді 5-ке бөлгенде 2 бір қалдық болады, иә? Бөліндіге 2 санын, ал қалдықты ондықтың астына жазады екенбіз. Қасына бірлікті түсіреміз, 1 ондық және 5 бірлік. Бұл 15 бірлік болады. Енді бірліктерді бөледі екенбіз. Сонда 15-ті 5-ке бөлеміз 3 болады. 3 санын жазамыз. Сонда жауабы 23 болады екен, иә? Ал енді осылай енді келесі тапсырмаларды орындайтын боламыз. Үшінші тапсырмада өрнектерді баған түрінде жаз және есепте дейді. Ендеше шығарайық.
Біріншісі А есебінде жалпы көбейтулер 47-ні көбейтеміз 2-ге. Жаңа баған түрінде түсіндіріп өттік, дәл солай шығарады екенбіз. Демек, 2-ні 7-ге көбейтеміз 14, 1 ойда, 4-ті 2-ге көбейтеміз 8, ойдағымен 9. Сонда 94 болады, мұнда жазып қояйық. 94. Келесі, 42-ні көбейтеткенбіз 3-ге, 2-ні 3-ге көбейтсек, қазір не болып кетті? Қазір басынан жазайын. Демек, 42-ні көбейтеміз 3-ге. 3-ті 2-ге көбейтеміз 6, 4-ті 3-ге көбейтеміз 12. Демек, 126 шығады екен, мұнда жазып қояйық. 126 деп. Келесі, 84-ті бөлеміз 6-ға. 8-ді 6-ға бөлсек, 1-ден береміз, 8-ге жақын сан 6. Демек, 8-ден 6-ны азайтамыз 2, 4-ті түседі, 24 6-ға бөлінеді, 4 болады. Демек, жауабы 14 шығады екен. Мұнда жазып қояйық. 14 деп. Ал енді ә есебінде 84-ті бөлеміз 7-ге. 1-ден береміз, 7, 8-ден 7-ні азайтсақ 1, 4 түседі, 14, 14-ті 7-ге бөлсек 2. Сонда жауабы 12 болады екен. 12. Келесі, 18-ді көбейтеміз 4-ге. 4-ті 8-ге көбейтсек 32, 3-і ойда, 4-ті 1-ге көбейтеміз 4, ойдағымен 4-ті 3-ге қоссақ 72 болады екен. 72 деп жазып қояйық. Келесі, 27-ні көбейтеміз 3-ге. 3-ті 7-ге көбейтеміз 21, 2 ойда, 3-ті 2-ге көбейтсек 6, ойдағымен 8, сонда 81 болады екен, 27-ні 3-ге көбейтсек. Келесі, Б есебінде 133-ті көбейтеміз 3-ге. 3-ті 3-ге көбейтеміз 9, 3-ті 3-ге көбейтеміз 9, 3-ті 1-ге көбейтеміз 3. 399 болады екен. 399. Келесі, 234-ті көбейтеміз 2-ге. 2-ні 4-ге көбейтеміз 8, 2-ні 3-ге көбейтеміз 6, 2-ні 2-ге көбейтеміз 4. Демек, 468 болады екен. Келесі, 936-ны бөледі екенбіз 3-ге. 9-ді 3-ге бөлсек 3 болады, 9, 3 түседі, 3-ті 3-ге бөлеміз 1 болады. 6-ны 3-ге бөлсек 2 болады. Сонда жауабы 312 болады екен. Ал енді келесі В есебінде 111-ді бөлеміз 3-ге. 111 жақын сан, демек 3-тен береге, 11-ден 9-ды азайтатын болсақ 2 түседі. 21, 21-ді 3-ге бөлсек 37 болады екен. Сонда жауабы 37 болады екен. 37. Келесі, 154-ті бөлеміз 7-ге. Демек, 2-ден береміз, 2-ні 7-ге бөлсек 14, 1 түседі, 14, 14 7-ге бөлсек 2, сонда 22 болады екен жауабы. Келесі, 134-ті бөлеміз 2-ге. 6-дан береміз, 13-ге жақын сан 12, 14 түседі, 14-ті 2-ге бөлсек 7. Демек, жауабы 67 болады екен. Мұнда 22, бұл жерде 67 болды. Бұл бізде 3-ші тапсырма. Келесі 4-ші тапсырмада 4-ші тапсырмада теңдеулерді шеш дейді. Демек, шығарайық. Бірінші теңдеу 135 бөлінген 5 қосылған y тең 542. 135-ті 5-ге бөлетін болсақ 27. 27 қосылған y тең 542. Қосу бізде азайту болып өтеді. Демек, 542-ден азайтамыз 27-ні. Сонда y тең жауабы 515 болады екен. Бұл бізде жауабы. Ал енді орнына апарып тексеріп қоятын болсақ, 135-ті бөлеміз 5-ге,
Оған қосамыз 515-ті, сонда 542 шығады екен, иә? 542, онда теңдік 542 болады екен. Екінші теңдеу. X азайтылған 39 көбейтілген 4 тең 150, иә? 39-ды 4-ке көбейтеміз. X тең 39-ды 4-ке көбейтсек 156. 156-дан 150-ді мұнда азайта салайын, иә? 150. Демек, X тең бізде жауабы 6 шығады екен. Мұнда 6 деп жазып қояйық. Келесі. Ой. Қазір басынан жазайын. X азайтылған 39 көбейтілген 4 тең 150, иә? Демек, X азайтылған 156 тең 150 болады екен, иә? Азайту бізде қосу болып өтеді, сонда X тең 156-ға қосады екенбіз 150-ді. X тең сонда жауабы 306 болады, иә? Бұл бізде X-тің мәні екен. Ал енді орнына апарып тексеріп қоятын болсақ, 306-дан азайтамыз 39 көбейтілген 4-ті тең болады 150. Сонда 150 тең 150. Теңдік дұрыс орындалады екен, иә? Келесі теңдеу Y азайтылған 69 көбейтілген 4 тең 500, иә? 69-ды 4-ке көбейтетін болсақ, мұнда жазайық. Y азайтылған 276 тең 500 болады, иә? Бізде азайту қосу болып өтеді. Демек, Y тең 500-ге қосамыз 276-ны. Сонда жауабы 776 болады, иә? Бұл бізде Y-тің мәні екен. Ал енді тексеріп көретін болсақ, 776-дан азайтамыз 69 көбейтілген 4-ті. Сонда 500 шығады екен, иә? Теңдік 500 тең 500 болып дұрыс орындалады екен. Келесі 4-ші теңдеу. 900 азайтылған X тең болады 216 бөлімінде 3. 900 азайтылған X 216-ны 3-ке бөлетін болсақ, 72 болады, иә? X тең 900-ден азайтатын болсақ, X-тің мәні 828 болады екен. Бұл бізде X-тің жауабы, иә? Ал енді орнына апарып қоямыз. 900-ден азайтамыз 828-ді тең болады 216 бөлінген 3-ке. Сонда жауабы 72 тең 72-ге тең болады екен. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырмада есепті шығар. А есебінде классикалық музыка концертіне бірінші күні 26 билет, ал екінші күні одан 5 есе артық билет сатылды. Бірінші және екінші күні қанша билет сатылған болса, үшінші күні сонша билет сатылды. 3 күнде барлығы қанша билет сатылды дейді. Демек, ең алдымен берілгенін жазып алайық. А есебінде берілгені демек. Бірінші күні 26 билет екен, иә? Демек, бірінші күні 26 билет. Екінші күні белгісіз, бірақ 5 есе артық, иә, бірінші күнге қарағанда. Ал үшінші күні
Тағы да белгісіз екен. Үшінші күні белгісіз енді. Ал енді біз барлығын анықтауымыз керек екен. Барлығы жалпы белгісіз екен. Ал енді оның шешуін анықтау үшін шешуі деп жазып алайық. Демек, 26-ны көбейтеміз 5-ке тең болады 130. Бұл екінші күні, я? Екінші күні. Ал енді үшінші күнін анықтау үшін 26-ға қосамыз 130-ды. Тең болады 156. Бұл сонда үшінші күні екен. Үшінші күні екен, е? Ал енді барлығын анықтау үшін 26-ға қосамыз 130 екінші күнді және үшінші күнді қосамыз 156-ны, сонда барлығы 312 болады екен. Бұл бізде барлығы. Осылай жазып қояйық. Барлығы. Ал енді жауабын жазайық. Жауабы 3 күнде 3 күнде барлығы 312 билет сатылды. Осылай жазып қояйық. Билет сатылды. Енді ә есебін орындайық. Ә есебінде осы деректерді пайдаланып, өрнек бойынша есеп құрастырып, оны шығар дейді. Демек, шығарайық. Бірінші. Ә есебінде берілгені, осы өрнекті пайдалануымыз керек екен, берілгені. Бірінші күні 26. Бірінші күні 26. Екінші күні белгісіз, бірақ 5 есе артық, я? 5 есе артық. Ал енді шешуін табу үшін шешуі 26, яғни мына өрнекті шығарамыз. 26-ны 5-ке көбейтеміз, одан азайтамыз 26-ны. Қанша артық екенін анықтаймыз. Сонда 130-дан азайтамыз 26-ны тең 104 болады екен. Жауабы жауабы 2-ші күні 104 билет артық сатылды, я? Осылай жазып қояйық. Артық сатылды. Келесі, бұл 5-ші тапсырманың ә есебі. 6-ші тапсырмаға өтейік. 6-ші тапсырмада есепте тексеруді орында дейді. Ендеше шығарайық. Біріншісі 113 сантиметр. 13 сантиметрді көбейтеміз 5-ке. 113-ті 5-ке көбейтетін болса, 565 болады. 565
сантиметр деп өлшем бірліктерін қалдырмай жазады екенбіз, иә? Келесі 421 килограммды көбейтеміз 2-ге. Онда 842 килограмм болады. 184 метрді бөлеміз 2-ге. Сонда 184-ге бөлетін болсақ, 92 метр болады екен, иә? 484 килограммды бөлеміз 4-ге. 121 килограмм болады, иә? 223 литрді 3-ге көбейтсек, 669 литр болады екен. 693 миллиметрді бөлеміз 3-ге. Тең болады 231 миллиметр екен. Ал енді тексеруді орында дейді. Тексеруді орындағанда сонда осыларды керісінше есептейміз. Мысалы, 565 сантиметрді 5-ге бөлетін болсақ, 113 сантиметр болады екен, иә? Ал егер 842 килограммды 2-ге бөлетін болсақ, 421 килограмм болады екен. 92 метрді 2-ге көбейтсек, 184 метр болады екен, иә? 121 килограммды 4-ге көбейтсек, 484 килограмм болады екен. 669 литрді 3-ге бөлетін болсақ, 223 литр болады екен, иә? Келесі 231 миллиметрді көбейтсек 3-ге, сонда 693 миллиметр болады екен. Бұл бізде 6-шы тапсырма. Келесі 7-шы тапсырмаға өтейік. Жетінші тапсырманы өрнектерді баған түрде жаз және есепте дейді. Ендеше шығарайық. Біріншісі 16-ны көбейтеміз 4-ге. 4 жердегі 6 24 болады. Екісі ойда. 4-ті 1-ге көбейтсек 4, ойдағын қоссақ 64 болады. 64 деп жазып қояйық. Келесі 35-ті көбейтеміз 5-ге. 5-ті 5-ге көбейтсек 25. Екісі ойда, 5-ті 3-ге көбейтсек 15, ойдағымен 17 болады екен. Сонда 170 болады екен, иә? Келесі 438-ді бөлеміз 2-ге. 2-ден береміз, иә? 2-ні 2-ге көбейтсек 4, 3 түседі. 3-ге жақын сан 2 болғандықтан 1-ден береміз 2, 3-тен 2-ні азайтсақ 1, 18. 18-ді 2-ге бөлсек 9. Сонда 219 болады екен. Келесі 492-ні бөлеміз 6-ға. 49 6-ға жақын сан 48 болады. Демек 8-ден береміз. 48. 9-дан 8 ысырсақ 1, 12. 12-ні 6-ға бөлсек 2. Сонда жауабы 82 болады. 82 болады екен. Келесі. Ал енді қосу азайтуларды орындайық. Біріншісі 456-ға қосамыз 379-ді. 9-ға 6-ны қоссақ 15, 1 ойда, 5-ге 7-ні қоссақ 12, ойдағымен 13, 1 ойда, 4-ге 3-ті қоссақ 7, ойдағымен 8. Сонда 835 болады екен, иә? Келесі 945-тен азайтамыз 657-ні. 15-тен 7-ні азайтсақ 8, 13-тен 5-ті азайтсақ 8 болады. 8-ден 6-ны азайтсақ 2, сонда 288.
288 болады екен. Келесі. Мыңнан азайтамыз 698-ді. Мына жерде 10, 9, 9 деп алсақ болады, е? 10-дан 8 азайтамыз 2, 9-дан 9, 0, 9-дан 6-ны азайтсақ 3 болады. Сонда 302 болады екен. Және соңғысы 178-ге қосамыз 748-ді. 8-ге 8-ді қоссақ 16, бір ойда. 7-ге 4-ті қоссақ 11, ойдағымен 12, бір ойда. 1-ге 7-ні қоссақ 8, ойдағымен 9, сонда 926 болады екен. 926. Келесі 8-ші тапсырма. Теңдіктер тура болатындай барлық сандардың арасына амалдар таңбасын қой дейді. Жалпы біріншісінде А есебінде бізге 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 берілген екен, е? Олар бірақ 8 шығу керек екен. Ал енді қосып, азайтып, көбейтіп бөлген кезде жалпы 8 шығу керек екен. Көрейік. Мысалы, 1-ге 2-ні қосайық. 1-ге 2-ні қоссақ 3 болады, е? 3-тен 3-ті азайтсақ 0 болады. 0-ге 4-ті қоссақ 4 болады. 4-ге 5-ті қосайық 9. 9-ға 6-ны қосайық 15. 15-тен 7-ні азайтсақ 8 шығады, е? Демек бізде дұрыс орындалды екен. Келесі Ә есебінде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 берілген 9 шығу керек екен, е? Енді шығарып көрейік. Демек былай істейік. 1-ге 2-ні қосайық. 3 болады. 3-ті 3-ге көбейтейік. 9. 9-ға 4-ті қоссақ 13. Мұндай реттілікпен орындап кете береміз, е? Так, 13 болды. 13. 13-ге 5-ті қоссақ 18. 18-ден 6-ны азайтамыз 12. 12-ге 7-ні қоссақ 19. 19-дан 8-ді азайтсақ 1-ге 2-ні қосамыз 3. Жоқ, 2-ні 3-ге өтеміз 6, 7, 11. 11-ге 5-ті қоссақ 16. 16-дан 6-ны азайтамыз 10. 10-ға 7-ні қосамыз 17. Мұнда жақша болады, немесе не болады? Көбейту амалы бірінші орындалады, сонда 9 болады екен. Соңғы Б есебінде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 берілген 10 шығу керек екен, е? Ендеше шығарайық. Бірінші мысалы былай істейік. 1-ге 2-ні қосайық 3. 3-тен 3-ті азайтайық 0. 0-ге 4-ті қосамыз 4. Және 5 пен 6-ны көбейтейік 30, 34. Одан азайтамыз, азайтамыз, азайтамыз. Сонда 10 шығады екен, е? Осылай шығарады екенбіз, е? 5 пен 6-ны көбейту амалы бірінші орындалады, е? Осылай шығарады екенбіз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңдар достар. Келесі кездескенше каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпайық.